Я дәл қазір шетелдерде 4000-нан аса жерлесіміз саяхаттап жүр. Олардың басым бөлігі Мысыр, Таиланд, Үндістан және Біріккен Араб Әмірліктерінің демалыс орындарында. Елде қалыптасқан жағдайға байланысты енді оларды қайтару шаралары қолға алынады. Бұл жөнінде мәдениет және спорт министрінің орынбасары Өркен Бисақаев мәлімдеді. Туристерді елге қайтарумен екі отандық әуе компаниясы айналысады. Қазір осы шаруаның техникалық және қаржылық мәселелері талқыланып жатыр. Төтенше жағдай кезеңінде қолға алынған шаралардан отандық тур компаниялар шаш етектен шығынға батады. Бүгінгі таңда туристік саланың жағдайы оңай емес. Туроператорлар Қазақстан азаматтарының шетелге шығуына шектеуге байланысты шығындарды көтеруде. Біздің есептеріміз бойынша төтенше жағдай кезінде жалпы сомасы 2,7 миллиард теңгені құрайтын 5526 адам сапарлардан бас тартуы тиіс.